Ал балалар, қазіргі ойынымыз біздің қосу азайтуға арналады, иә? Ал кеттік. 3 қосу 3. Саусақ санамаймыз. 6, молодец. Мынау Мақсаттікі. Келесі. 6 азайту 0. 3, 2. Жоқ, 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 жоқ. 6 азайту 0 деп тұрмын, балалар. 0. 6, молодец, Мақсат. Мақсаттікі. Батыр ойнаймыз, берілмейміз. Келесі. 6 азайту 4. Кел, тұр, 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 кел. 6 азайту 4. Жоқ, 6 азайту 4. 7, 5, 4, 5. 2. Ойлансаңдаршы, 2. Кім айтты 2 деп? Мен. Молодец, Жалғас, Жалғастікі. Келесі. Батыр, енді есептесеңші. 6 азайту 1. 2. 5. 5. 5, Жалғастікі. Так, келесі. 4 қосу 2. 5. Жоқ, қалай 5? Отыр, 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 Алдияр. Ал балалар, ойынды жалғастырамыз, кеттік. 4 қосу 2. Ойланамыз, ойланамыз. 4 қосу 2. 5. 6. Жоқ, 6, Мақсат. Так, 6 азайту 5. 6 азайту 5. 4. 2. 4 па, балалар? 2. Ойланамыз. 6 азайту 5. 1, Жалғас. Келесі, 6 азайту 2. Ойлан, Батыр. 2. 6 азайту 2. 2. 3. 6 азайту 2. Үйтіп айғайламаймыз. 4 кім айтты? 4 деп кім айтты? Мақсат айттың ба? Ақтор айттың ба сен? Батыр, неге айтпайсың? 6 азайту 3, кеттік. Жоқ, үйтіп айғайламаймыз. Есептеп аламыз ойдан. Жоқ, ойдан есептеп алыңдар. Ойша, Батыр, есепте. 6 азайту 3 қанша? Азайтамыз 3-ті. 6-дан 3-ті азайтамыз. 2. Жоқ, жоқ, 2. 6. 1. 0. 6. 0. Емір келеді, Емір, Емір кел. Бесеу болдық па? Бесеу, бесеу. Ал кеттік, бастаймыз ба? Бастаймыз ба? Иә, бара ғой. 6 азайту 0. 2. 6. 6. Алинұр, сенікі. 6 азайту 4. 2. 2, Алдиярдікі. 6 азайту 2. Жоқ, ойланамыз. 4, 4, Алдиярдікі. Балалар, тыныш. Батыр. Келесі, 6 азайту 1. 5. 5. 5. Келесі, 6 азайту 3. 6 азайту 3. 4. 3, 3, 3. Алинұрдікі. Дарын болсаңшы тез тез. 3 қосу 3. 6, 6, 6, дұрыс. Келесі, 2 қосу 4. 5. 6. 6, Дарындікі. 6 азайту 5. 1. 1, Алинұрдікі. 6 қосу 0. Ерсұлтан, не қылып тұрсың? 6, 6, Дарындікі. 4 қосу 2. 5. Жоқ. 6. 7. 7 емес. Молодец, Ерсұлтан. Емір, неге айтпайсың? Сонымен санайық, кімде көп? Санаңдар. 2. Тез тез санаңдар. Сенде 5-еу, Дарын, сенде нешеу? 2-еу, сенде нешеу? 2-еу, сенде 1-еу. Емірде жоқ екен, е? Бүгін Алинұр жеңді. Молодец, отыра қойыңдар. Мынаны қалдырып кетеміз, қалдырып кетеміз. Молодцы.